Көктемгі тасқын судан қорғануға арналған оқу-жаттығу шарасы Атырау облысында да басталды. Жаттығуға 55 техника мен 200-ге тарта адам жұмылдырылған. Судан құтқару қызметінің дайындығы тексерілді. Сондай-ақ Жайық өзенінің Каспиге құяр сағасында орналасқан бір елді мекен тұрғындарын шұғыл көшіру шарасы өтті. Жалпы биыл Атырау облысында тасқынға қатысты қатер жоқ. Дегенмен оқыс оқиға бола қалса, біз оған дайын болуымыз керек, дейді құтқарушылар. Оқу-жаттығуларына облыстық бюджеттен 300 миллион теңге бөлінген. Биылғы Атырау облысында су тасқыны қаупі жоқ. Негізі былтырға қарағанда биыл қардың көлемі де аз болды. Қауіп жағдай болған кезде мына халық деген халықты құлақтандырып түсіндіруіміз керек. Қай жерге жиналатын, қай жерге тіркеліп.